Жаңарқа су мұнарасы. Жарық жезқазған темір жолы салынбастан бұрын 1933-34 жылдары қазіргі кезде таза су мекемесіне қарайтын су жүйесі мекемесінің ғимараты салынған. Ғимараттың ең жоғарғы бөлігіне сыйымдылығы 90 кубтық ыдыс орнатып, соған су толтырып, одан өздігінен ағыға отырып, тұтынушыға жететіндей етілген. Мұндағы су жиналатын ыдыстың біріне техникалық, екіншісіне ауыз су толтырылады. Суды диаметрі 9,5 метр шегенделген терең құдықтан алған. Солай жалғасуда. Құдықтан сорып алынған су сыйымдылығы 400 кубтық арнайы құбырға жинақталып, кезегінде тұтынушыға беретін ыдысты үздіксіз толтырып отырған. Бұл мекеме негізінен Мынадыр және Қаражалға дейінгі темір жол бойында орналасқан тұрғындарды термотцистерна арқылы сумен қамтамасыз ету кезінде бу қысымымен қозғалысқа келетін паровоздарды сумен қамтамасыз ету және жұмыстары болып табылған. Паровоздарға су беретін арнайы орындар номер 189 разъезде Қызылжар, Түйемойнақ, Теректі және Жезқазғанда болған. Тұрғындарға берілетін судың құрамы тексеріліп, адам ағзасына зиянды болмау жағын қарастыратын арнайы лаборатория болып, олар тиянақты жұмыс атқарған. Ондай лаборатория қазіргі кезде жоқ. Бұл мекеменің жұмыс атқару ауқымы өзгермеген. Есесіне тұтынушылар саны бірнеше есеге артқан. Мекеме жұмысын алғашқы күндерден бастап 40 жыл бойы үзбей басқарған құрметті теміржолшы Алябьев Дмитрий Тимофеевичтің осы мекемеде оның әулетінен шөбересі еңбек етуде. Мекемені құрметті теміржолшы Пономарев Николай Петрович, одан кейін Олейников Иван Кузьмич және Циммерман Виктор Александрович басқарған. Қазіргі кезде бұл таза су мекемесінің құрамында.